Қазақстанға жеткізіліп жатқан импорттық тауарлардың басым көпшілігі сапасыз. Нақысын айтқанда санитарлық талаптарға сай келмейді. Біздің елдің мамандары 80 мыңнан астам өнімге тиісті тексеру жүргізіп, осындай шешім шығарып отыр. Бұл туралы бүгін мәжілістің экономикалық реформа және өңірлік даму комитеті өткізген отырыста тұтынушылар құқығын қорғау комитетінің төрағасы Әли Ақбар Мәтіш мәлімдеді. Мұның себебі де белгілі, яғни Қазақстан техникалық реттеу нормаларын барынша қолдана алмай отыр. Осы ретте кеден одағындағы елдерден кейін қалып та қойған, тіпті Қазақстан атын жамылып жалған құжат жасап, көрші елдерге заңсыз тауар тасымалдайтындар шыға бастаған көрінеді. Осы сессия кедендік одақ құрылғаннан кейін ресейліктер өз тарапынан Қазақстанда келген тауарларға түрлі жолмен былай кедергі салуға тырысып жүр. Ал біздікілер, біздің мысалы дүкендеріміз, біздің рыногіміз олар үшін ашық болып отыр. Жақында ғана мына қайтадан екі Қазақстандағы ет өнім шығаратын зауыттардың өнімдеріне ресейліктер несі экспорттауға тыйым салынды. Депутаттардың айтуынша, тұтынушы өнімдері техникалық реттеу тетіктерін жетілдіру кезек күттірмес мәселенің бірі. Өйткені сырттан келетін тауарлардың сапасы мен заңдылығын бақылау қауіпсіздігімізді күшейте түседі.